Талдықорған қаласы номер 28 IT мектебі лицейінің бастауыш сынып мұғалімі Қасымбаева Әйгерім Қасымбайқызы. Мұқағали Мақатаевтың 90 жылдық мерейтойына орай ұйымдастырылып отырған челленджді қабыл алдық. Мұқағали Мақатаев, «Мен таулықпын». Тау дейтін алып жүрек, ана туған. Мен таулықпын, таудан мен жаратылған. Киіктің сүтін еміп ер жеткенмін, қуат алып қыранның қанатынан. Мен таулықпын, таудан мен жаратылғам. Бұлт бүркеніп жайытын ала туған. Күн алғашқын сәулесін маған шашқан, маған келіп түнейді қара тұман. Таулымын, тау менің дәу бесігім, мен оның әуресімін, сәулесімін. Асқар шыңдар желпиді бесігімді, бір орамын ағытып сәлдесінің. Мен таулықпын, таудан мен жаратылғам. Тау деген ана туған дара тұлғам. Тауға барып, көкке ұшып кетсем бе екен, ұстап алып қыранның қанатынан. Челленджді ары қарай жалғастыруға мектебіміздің қазақ тілі әдебиеті бірлестігінің ұстаздарына жолдаймыз. Қабыл алыңыздар.